Нобель сыйлығының лауреаты Рае Квончунг Шымкентте орналасқан жоғарғы оқу орындарында өз орталығын ашты. Белгілі профессор Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің студенттерімен бірге жаңа климаттық экономика мен жасыл технология және климаттық өзгерістердің ауыл шаруашылығына тигізетін кері әсерін азайтуға күш салмақ. Жаңа орталықта магистрант, докторанттар зерттеу жұмыстарын талдаудан өткізіп, ғылымды дамытуға жаңа моделін құрауға мүмкіндік алады. Жаһандық сарапшы шәкірттердің жаңа идеяларын жүзеге асыру үшін халықаралық ұйымдармен тығыз байланыс орнатуға ынталы. Сондай-ақ бизнес субъектілері тарапынан гранттық қаржыландыруға да ықпал етуге дайын екенін жеткізді. Бұл студенттерге жаңағы өзінің лекциясымен таныстырады, өзінің 10 жыл бойы айналысып жүрген әрі бейбітшілік мәселесі, а екінші тамақ өнеркәсібінің ішіндегі экологиялық мәселелердің және үшіншіден экономиканы қайтсек түзетуге болады. Осы мәселе бойынша студенттерменен тікелей сұхбат болады және мотивациялық лекциялары болады. Әрине, орталықтың басты мақсаты Қазақстандағы экологиялық ахуалды жақсарту үшін жаңа ұсыныстарды әзірлеуге бағытталған. Дереу әрекет етіп, тың тәсілдерді қолға алу арқылы климаттық дағдарыс мәселелерін шешуге болады. Алдағы уақытта студент жастармен бірлесіп, осы тақырыптарды тереңінен қаузайтын боламыз.